Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр. Бүген якшәмбе чыгарылышында без һәр вакыттагыча атна дәвамында милләттәшләребез тормышында булган кайбер мөһим вакыйгаларны барларбыз. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бу атнада Татарстан премьер-министр урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев Россиянең төрле төбәкләрендә эшлекле сәфәрдә булды. Ак диңгездән алып Тын океанға ша қадар яшаған милләттәшләре біз білен ұшырашып, шул жерлікті әшіләп келуші татар іштимағы ұшмалары, милли мәдәни мұқтарият активистлары білен халқыбызны бұршыған мәсәлілер хақында сейләшті. Милләттәшләребез бүтін дүния ойлап себілген. Қойдағына болсалар да, бір-бірсіне нықлы тірек болып яшилер. Хабаровск шәхәріне келгеш, біз маңа тағын бір қат инандық. Биреде 7000-ге якын татар исәпләнә. Бүтән дөнья татарлар конгрессының милли шурасы рәисе Васил Шайхразиев үзенең эшлекле сәфәре барышында беренчеләрдән булып Хабаровск районының эчке сәясәт буенча хөкүмәт рәисе урынбасары Виктор Марцинко белән очрашты. В августе прошлого года мы провели 6-й съезд Всемирного конгресса татар. По решению съезда ввели Национальный совет. И по предложению нашего президента Рустама Нургалиевича, делегата съезда, избрали меня председателем Национального совета Всемирного конгресса татар. И я сегодня, уже будучи заместителем председателя правительства, очень много времени уделяю поддержке, развитию, решению многих вопросов, которые поднимают наши татары в Республике Татарстан, в России и за пределами. У нас действительно проживает порядка чуть более 7 тысяч татар. Они являются активными членами нашей Ассамблеи народов. И, как правило, вот такие конструктивные отношения. Мы поддерживаем всегда их во всех их начинаниях. Уасыл Шайхразиев шулай ук жерле халыклар дуслыгы йортының эшчәнлеге белән дә танышты. Татарлар автономиясе чаралары өчен бу бинаның ишекләре һәрвакыт ачык. Татарның телен, динен саклауы инде безнең. Без бит жирактан монда торабыз. Юлыбызны жирле мәчеткә таба дәвам иттек. Мәчетләребездә, намаз иләребездә төрле җәмәгатьләр белән, төрле милләтләр белән бердәм яшәгә тырышабыз. Бу килү дә безне тагын да якынлаштырды. Очрашуны мөслимәләр аеруча көтеп алган. Менә без балаларны үзебез алып килеп, үстәргә тора утыртып, тыңлап утырабыз. Менә ничек без яшәбез, нәрсә шаушыбыз, нәрсә эчәбез, монда хәзер аныкларны алып килгән. Ләйсән Вафина, татарлар, Хабаровск. Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиевның Мәскәүгә булган эшлекле сәфәре Үзәк федераль округта яшәүче барлык милләттәшләре белән очрашу уңаеннан иде. Түгәрәк өстәлдә 50-дән артык милли мәдәни мөхтәрият җитәкчеләре катнашты. Бу күрешү ике як өчен дә бик мөһим. Килеп туган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү, чишү юлларын табу мөмкинлеге. Безнең өлкәдә дә ул проблемалар бар, менә без бүтән кеше сөйләгән ул татар теле дә онытыла. Ана телен саклау өчен ТНВ каналының яңа проекты Шаян балалар телевидениесе бик яхшы мөмкинлекләр ача, диде Васил Шайхразиев. Сөйләшү барышында илебездә татарларны берләштерү буенча кызыклы тәкъдимнәр дә яңгырады. Башка төбәкләрдәге татар милләтеннән булган ятим балаларны игътибарга алу, алар өчен Татарстанда җәйге мәктәп яны лагерьлары оештыру, туган мәдәниятебезгә мәхәббәт тәрбияләү. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, татарлар, Мәскәү. Васил Шайхразиевның Санкт-Петербург шәһәрендә узучы эшлекле сәфәре халкыбызның данлыклы шәхесләре Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил һәйкәлләренә чәчәк салудан башланып китте. Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев дөнья көнбатыш бүлгесе җирлегендә эшләп килүче татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашты. Очрашу вакытында милләттәшләребез үзләрен борчыган мәсьәләләр белән уртаклашты һәм төрле тәкъдимнәрендә җиткерде. Тел гаиләдән китә. Без үзебезне аны саклый алмыйбыз бугай. Ничек тел югалттык без туры юлны. Шуңа күрә шанычыбыз тарихи ватаныбыз Татарстанга. Татарстан Республикасы ярдәм кулын сузарга әзер. Моның өчен грантлар каралган. Алар Россия төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребезнең эшчәнлеген җиңеләйтә. Без әйтәбез бит инде, җумах әниләрнең аяк астында дип. Иң зур миссия әни тудырган, әни биргән телне саклап калырга. У меня просьба ко всем. Вот мы на Ураза-Байрам, на Курбан-Байрам собираемся.
Приведите каждый своего внука. Где наши внуки? Два поколения мы уже потеряли. Еще два потеряли. Приводи с собой внука, правнука. Приведи, посади рядом. Вот тогда будет и язык, вот тогда будет и культура наша. Ишрашудан қолған тәсірлер яхшы, олға қойылған мәсәлілер де тұрмышқа ашырылыр деп көтілі. Шынки милеттешлеріңізді бұршыған мәсәлілері үлкә жетекшілігіне жеткірілді. Розе Диатулина, Татарлар, Санкт-Петербург шәһәре. Әлбәттә, Идел бойы федераль округына кергән 14 төбәкнең татар милли автономия рәисләренең һәм иҗтимагый оешма җитәкчеләренең мондый мәртәбәле җыенын Ульяновск өлкәсендә уздырылуы очраклы түгел, чөнки биредә Россиядә иң беренче татар телевидениесе эшли башлады. Иң зур тиражлы Өмет газетасы чыга, татар мәктәбе һәм мәдәният үзәге ачылды. Татарстан Яугасыр каналы филиалы эшли башлады. Сембер төбәге 3 тапкыр федераль сабантуй уздырган бердәнбер төбәк. Соны китсәң, андый беренчеләр байтак. Билгеле, һәр төбәктә дә проблемалар да җитәрлек. Проблема да бездә бар татар теле. Икенче мәктәп тезергә Самарда. И бу мәктәпке тезергә пристроена. Узган гасырның 90-нчы елларында берничә төбәктәге университетларда милли бүлекләр ачылган иде. Ләкин ни кызганыч, укырга килүчеләр булмаганлыктан алар ябылды. Шунлыктан Татарстаннан читтәге кайбер мәктәпләр татар теле укытучыларына кытлык кишерә. Васил Шайхразиев үз чыгышында Казанда милли университет ачу мәсьәләсенә дә ачыклык кертте. Алайса, бүтән булган теге юридик яктагы формалистларны бетергәнчтен безнең бинада булачак, ректорда булачак. Әйткәнебезчә, Ульяновск өлкәсе 3 тапкыр федераль сабантуй уздырган бердәнбер төбәк. Җыен эшендә катнашкан өлкә губернаторы Сергей Морозов бу бәйрәмне кабат Ульяновскида уздырырга сорады. Төбәкләрдән килгән кунаклар көннең икенче яртысында Татарстан Яугасыр телеканалының Ульяновск филиалы студиясендә өлкәнең халыклар дуслыгы медаленә лаек булган 6000 тиражлы Өмет газетасы редакциясендә һәм өлкәнең Россиядә иң беренче булып ачылган халыклар дуслыгы йортында булып, аларның эшчәнлеге белән дә таныштылар. Ульяновск Рамисафин, татарлар. Ихтибар. Татар кызы 2018 бәйгесенә әзерлек башланды. 2011 елны Шиләбе шәһәрендә барлыкка килгән әлеге чибәрләр конкурсы бөтен дөньяга танылырга өлгерде. Быел уздырылган мастер-классны Ак Калфа халыкара татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова үзе алып барды. Тулырак киләсе видео язмада. Конкурс инде әйткәнебезчә 2011 елны Шиләбе өлкәсе, Татарстан Республикасы хакимияте, Татар конгрессы белән берлектә оештырыла. 2015 елда ул бөтен Россия дәрәҗәсенә күтәрелә. Ә инде менә 2 ел рәттән татар кызы конкурсында чит илләрдән дә катнашучылар бар. Дөрес, узган елларда йөзләгән татар кызы әлеге бәйгенең белем күнекмәләрен узды. Алар үзләре дә, яннарындагы мөхитне дә үзгәртте дисәк дөрес булыр. Татар кызы бәйгесенә катнашырга килсеннәр дип әйтәм инде кызларга, чөнки бу үзенә бер шундый зур сәяхәт, татар иленә сәяхәт. Шундый татар кызы бәйгесеннән соң татар мәдәниятеннән аерылып булмый. Шул дөньяда яши башлыйсың. Иң кызыгы әлеге конкурста катнашкан кызларның хыяллары тормышка аша, хәтта кияүгә чыгуда. Матур булганга гына түгел билгеле. Аларга ана телен, милләтебезнең гореф-гадәтләрен белүдә булыша. Сәхнәдә шын татар кызына хас сыйфатлар гына күрсәтелә. Татар телендә сөйләшү, осталык, тегү, шигү, милли ризыклар пешерә алулары барысы да исәпкә алына күрсәтелә. Оештыручылардан да күп нәрсә тора. Нәкъ менә алар төрле биремнәр эшләп кызларның талантын, эчке халәтен, кыскасы, мөмкинлекләрен аша. Бу хакта күптән түгелге очрашуда Васил Шайхразиев тә әйтеп узган иде. Без үзебезнең академикларны, журиларны һәм кемнәрдер аларны да әзерләп, аларга белем бирергә тиешбез, аларга күрсәтергә тиешбез, аларга булган әйберләрне, ну, күп эштә инде тызы дип атала технический задание, шуңа күрә менә сез дә шуларны үткәреп, сез алып барасыз аларны. Сез менә нишләп карыйсыз, сез ничек аларга аңлатасыз, ничек алып барасыз, шуңа күрә Узакламый бөтен Россиядә татар кызы 2018 бәйгесенә сайлап алу турлары башланачак. Шиләбе татар конгрессы шул уңайдан бик күп сорау тәкъдимнәр ала. Быелгы конкурста югары дәрәҗәдә узсын өчен алар семинар җыйды. Менә мин Шиләбедә хәзер беренче тапкыр түгел, һәм аларның эшләре белән һәрвакыт танышып барам. Безнең татар кызы бәйгесе дә юкка Шиләбедә башланып китмәде. Аларда рух бар, татар рухы бар. Менә без Казанда оккалфаклылар бөтен дөнья татар конгрессы белән бөтенсен җыеп, изү эшләргә һәм калпак эшләргә өйрәттек.
Мене бүгін қарым мен шилебіде. Қолпақта шилер, изуда шилер. Хәмінде бір қойдада болмаған әбілерінің келушінде олар тотар бізеклері білен бізегенлер. Шилеб өлкәсінің оқ қолпақ ұйышмасы жетекшісі ісі, семинарда қатнашушылар алдында өзінің ішлеу алымларын ижады сірділерін де ашты. Сәғат ярым ішінде біз бүгін сізге изулік үретірге болдық. Көкірекше изулік оларының ісімлері екі түрлінді. Сәғат ярым ішінде көп нәрсе ішлерге бола. Оларыны ішлеуі қиын түгіл, жеңел, өзіңнің настройына керек. Бұйыл татар қызы конкурсының финалы октябрь айында Қазанда ұзашақ. Әзірлік ішілері башланды енді. Қызлар, әлігі мүмкінлікіні қолдан ұшқындырмағыз. Инсаф Абдулла, Әлфия Ғабдушева, Татарлар, Шилеб өлкәсі. Күші ғымыры шексіз деңізді бір тамшы, мәңгіліктің бір мезгілі. Шушы мезгілді әркім жерде өзінің ізін қалдыра, мәңгілік есім ала. Бүгін сөзі біз Мамадыш районында ғымыр етуші Яқупова Әлфия Тахиржан қызы турында болыр. 39 жыл дауамында мәғариф өлкәсінде қызмет ете ол. Мұғалим деген есімні ғұрур ерте, оқытушылар, оқушылар арасында да құрметке лайық кіші. Милләттәшіміз һәм ол білім беруші Ұлыяз ауылы лицейі білен Гүлия Садықова танышып қайтты. Мамадыш районы Ұлыяз ауылы лицейі бой традициялары зур тарихы болған білім йорты. Оңа негіз 1938 жылда салына. Ауыл ортасында ескі мешіт бинасында мәктеп ашыла. 1951 жылда Ұлыязда яңа 8 жылдық білім йорты түзілі. Ә 1981 жылда қазіргі лицей бинасы софқа баса деп сөйледі бізге мәктепнің жәмғият білімі оқытушысы, музей жетекшісі Зүлфия Мінекеева. Ә 1993 жылда мәктеп Ұлыяз ауыл хужалығы лицейі деп өзгертілі. Бік көп оқушыларымыз 11 жылдық аттестат үстіне үстеме рәвіште тракторист, водитель, умарташы, қызлар енді айырым группа болып біздің бухгалтер курсларында еріп білім алдылар. Міне шушы специалистар бойынша дипломнар алып шықтылар. Лекин 2012 жылғы закон негізінде енді біздің 12 жылдық білім беру учреждениесі болмай деп, біздің қысқарттылар 11 жылдыққа, һәм 11 жылдыққа қалғаш просто біздің бұл специалистлар әзірлеу бойынша сағатлар саны жетмей бастады. Соңа көре сағат жетмегеш бұл юнәлісті біз енді специалист әзірлеуіне тоқтаттық. Мәктеп білен түрлі йылларда бик талантлы директорлар жетекшілік етә. Тарихта оларның һәр берсінің үз ізі бар. 2010 йылдан лицей директоры етіп Яқупов Рәсул Әхәт улы белгіләнә. Білім йыртының үсіші үшін бар көңілін беріп эшлей. Нәтижәләре дә қуанырлық. Ұлыяз лицейінде өзінің 3 жыл әрәктә менә Татарстан бойынша ұсақ топ 20-ға керә. Мында енді егі олимпиадалар, конкурсларда, спорт ярышлары бойынша критериялардан балалар шығарып, орын белгіләне. Біздің мұна айтқанымша базовый ауыл мәктептері арасында біздің Ұлыяз лицей 16-шы орында, районда енді 1-ші орында тұра. 2012 жылда мәктепте капиталь ремонт өткерілі. Бүгін Ұлыяз ауылы лицейінде 6 ауылдан 118 бала оқи. Оларға 29 оқытушы білім бере. Барсы да өз ішінің ұсталары. Шуларының бірсі Яқупова Әлфия Тахиржан қызы. 1979 жылда Қазан дәулет педагогия институтын тәмамлап, қызмет юлын Шушу оқ райондағы Шәтші орта мәктебінде рус тілі һәм әдәбияты оқытушысы боларақ башлай. 1981 жылда Ұлыяз орта мәктебіне күше. Инде 39 жылда омында мәғариф өлкесінде қызмет қоя. Бүгін лицейнің район республика көлемінде алдыңғы рәтлерде тұруында оның үліші бик зор. Әлфия Яқупова лицейнің фәнни методик іш бойынша директор орынбасары, рус тілі һәм әдәбияты оқытушысы. Рус тілі оқытушысы болуыма инде мен өзімнің Текеніш орта мәктебінде оқытқан рус тілі оқытушым Рима Нуриевнаға бик рәхмәтле. Мен
Шунда 2 ел оқу дәуірінде, біздің өзімізді 8 еллық қана мәктебейді. Мен өзім Олғай ауылы қызы, Олғай 8 еллық мәктебін тәмамлағаш, мен Текен Шурта мәктебіне түштім оқырға. Шунда мен Рима Нуриевна, біздің оқытушымыз, шушы хүнерге, шушы фенге мәхәббет ұят алды. Мен түшілерімді ол болып дәріс берет едім. Хәзірде хәтерлейм әлі Маяковскийның шиғырларын, аның неше етіп сөйлеуін, һәм неше етіп мен менім хиялануым рус тілінде шулай тұрып дәріс беруге. И шонысы қызықлы, менім бүтін фәннәрім аттестатта бишілі, рус тілінен менім аттестатымда дүрт тілі тұра. Аңа бүтін кіші ғажапсынайынды. Рим Нуриевна білен сөйлешкенде олай тәйінді. Хәзір сіздің кебі оқушылар хәзір болса, мен аларға бишер медаль осып шығарған болыр едім. Нешін мен шол бір елғыш үшін сеңа дүртілі қойдым екен деп. Ғымымен, мұғалімлік біздің қонда Әлфия ханым, оқытушылар династиясынан ол. Ғымыми үш стажлары 300 елға яқын. Әтиен ісі оқытушылар ғайләді 4 қыз өсәлер, олар да әлігі хүнәриелері. Әлфия Якуповының тұрышлығы район республика көлемінде де ықтибарсыз қалмай. Бик көп рәхмет хатлары, грамоталар иесі. Россия Федерациясының мақтаулы мәғариф қызметкәрі. Хәтті мен өзімнің бұл биографиямы болмаса да оқытушылық хүнәрім сойлар едім. Хүнәрін. Әмінайында шушы биографиям бола тұрып, әйтселер, бигерек те оқытушылық хүнәрін сойлар едім. Чөнки мен оқытушыларының мәтінде ниндегене комиссиялар да болмайлар. Барлық нинди түр комиссиялар болса, мен барсында да енді болып шықтым бұлай. Комиссия члені болып та, председатель комиссия болып та. Оқытушылық қызметтінің дәрежесін белгілі тұрған ниндегене экспертизалар болса да, мен бик көплерінде енді член экспертный комиссия, аттестация бойынша да болдым мен. Балаларының ОГ результатларын текшіру бойынша да, бүгінгі күнінде департамент, Татарстан Республикасының департамент образованияда да эксперт қызметін ұшқарам. Бар жергеде үлгір, хәр шақшат көңілі тұрмыштан тәм, ем табып яши Әлфия Тахиржановна. Ишим мені ғайләлі дәйтті дей ол. Рәсул әфенді білән хызмет, тұрмыш биографияларын бірге башлыялар. Мені сіз гіл бірге, үйді де бірге, мектепте де бірге, юлда де бірге деп. Туйдырмайма ол деген сонда сөзлер іштігелерге тұры келді. Шушылай бір-бірдіңе ярдам етіп, ешегенде, бір-бірдіңе тірек болып тұрғанда, енді бір қошанда туйдырмай сонда екен. 38 жыл тұруға қорамастан, мені енді Аллаға шүкір. Бик матур яшейбіз. Бәхетлі ғайләнің сірі именно мені шол мәхәббәтнің болуында бірің біле бірің арасында. Случайны ғына тұрмыш құрулар ол бәхетке ілтмей. Екінші сенді бір-біріңні аңлап, сабыр болып яши білу. Үш бала тәрбиелеп үстіргенлер, 2 қыз, 1 ұл. Бүгін 5 ұнықлары бар енді. Келешекте де бик көп йыллар бәхетке, шатлыққа көміліп яшарға, биік үрлер яуларға яссын сізге. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Мамадыш районы. Самар өлкәсе Похвесниво районының Мәшәләй ауылында Ғабдулла Тоқай есімдегі шашка турнирі өзді. Әлігі шара Самар өлкәсінің Достық Түбек ижады іштимағи жәмғияті, Самар өлкәсінің спорт министрлігі, шашка федерациясы һәм Похвесниво районы хакимияті білән бірлікте айыштырыла. Турнирда біздің түшіру түркімі дәшіләді. Сөз Ләйсәне Садыретдиноваға. Самар өлкәсе Похвесниво районында татар ауыллары байта. Хәзер без шуларның тагын бер зур 4 мәшетте 600-ге якын хуҗалыгы булган Мәшәләй ауылында. Бүген монда зур вакыйга. Габдулла Тукайга багышланган шашка турниры уза. Ә турнирның ачылу тантанасы нәкъ менә авыл өчен яңа булган мәйданда башланып китте. Урамда 30 градус салкын, тик авыл халкы моңа күнеккән итекләрен киеп әлеге чарага җыелганнар. Я понимаю, что погодные условия, наверное, вот как раз то ли наезд для такой широкой нашей души. Я уверен, что сегодня тот иммунитет, который сейчас наберет здесь на площадке, выльется тем интеллектуальным порывом непосредственно уже за шашечным турниром. Яраталар алар спорт ойыннарын. Кунаклар да күп, хөрмәт зур бу авылга. Чын тырыш булдыра торган халык гомер итә Мәшәләйдә. Милләтебезне дә, динебезне дә күтәреп яшәргә һәм дә артыбыздан да яхшы эшләр калдырып яшәргә булса иде. Менә сезнең ел саен шушы шашка турниры булса, һәм
Ну, у них, потому что он файдалы в этом. Развитие бизнес, да, мечалейна, имиджи, да, кютерте, бизнес, да, лучше. Радик Шушаулда туыбыз кәнегет бүгін мәктепте физкультура оқыта. Ауылда 2000-ге яқын кіші ғымыр үйте. Мәктебі балалар бақшасы бар. Онда юруші балаларының саны 40-тан артық. Көресіз, инде яқшы администрация похвисіне біле ясадылар не? Как его участок, мында біздің ауылар, унилар футбол. Ол программа администрацияныкі, халық еларда, и отнасына бір кату унилар футбол. Бізді неде районда бек сильны футбольный командалар, не халілер. Турнирны башлап еруші Шушу ауыл баласы. Бүгін енді тонылған кіші Самар өлкәсінің Дуслық Түбәк ижады иштимағи жәмғияті президенті Шқуар Фахреддин Канюкаев. Оның үлке шәһәр үшін ішләген ғәмәлләрі байтақ. Білгіне шарада оның ярдәмінен башқа узмай. Әтуған ауылына болған қорашы хақында сөйләп тұру артық болар. Турнир я сахар ясадык. Это, конечно, это карадыгыз. Баштан халык туңдылар. Потому что 14 район елган 20 эц муниципальный округтан Самар өлкәсеннән. 14 команда килүге. Беткен, даже оны Сызырынан килделер, Самардан килделер, Тольяттидан килделер. Олы бик яхшы. И без алла курса хазар команды турнирны уздырабыз. И уздырабыз яхшы. И бізде ол бұйыл уза первый турнир. Но турнир бізнеке посвященный Габдулу Тукая. Біз шул якта да тырышабыз, что были татартелі, мегарифіміз, чтобы халығымыз білсіннер, что мында татарлар, таралар, яшибіз. И мына, это еще одна капля, вот этот вот турнир, проведение турнира в укреплении дружбы между национальностями всеми. Потому что мына бұл біздің мероприятия келілер практически бүтін районнар Самарской области. Бүгінгі ярышының бір әліші Ғалима па Канюкаеваға Фахреддин Бәдірденішінің әнісіне бағышланған, аның ісімі білен. Бірден бір тіге Дальний Востоқларда барып, аннан сан электросварщицы болып, шолық бұрық вақытта жамғият ішлерінде сельсоветларының әғзәләрі болып ішлеген бір зур шәхіс һәм еш жігітіне үстірген. Мені мүмкін турнирлардың яратасың ма? Да. Керек малар? Ну, вообще, алар керек. Ол кумагайд шілерге, например, экзаменады язарға ол. Турнирда бізді ойнадық, шынки қатнашушы балаларға бүтәнше яқын келіп болмады. Ярыш қызу бара. Бүләк фондыда қызығырлық шол 180 мін. Огромный призовый фонд по меркам Самарской области. Вот. Ну и здесь собраны сильнейшие команды, 14 команд Самарской области. Шашки – это мощный инструмент интеллектуального развития, то есть они помогают человеку, самое главное – это мыслить и думать на несколько ходов вперед, что очень важно в жизни. Самар өлкәсе Похвисново районы Мәшәләй ауылында узган түбәгара шашка турнирында Мәшәләй командасы жиңү яулады. Ә кич белән катнашучылар авыл халкы, Россиянең һәм Татарстан Республикасының халык артисты Ренат Ибраһимов белән очрашып, алкышларга күмде. Ләйсән Асадырдинова, татарлар, Мәшәләй ауылы, Самар өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, без һәр вакытта сезнең сорау фикерләрегезне күздә тотып хезмәт итәбез. Сіз қазір бізді интернет кеңістіктерінде YouTube каналында да қарай аласыз. Бик халықта да затлы кіші сирек бола. Шуңа көре, мың йыллардан соң да бик те кирек бола. Бір-бір біздің қадірін біліп яшайық. Исен емін болыңыз. Қытай тарапынан берілген бүтін өзіңнің иманың білән бірге деген яшауың шамужың білән һәм тарихың білән бірге деген тіліні юққа шығару бик зур эффект һәм бүтін кішіні тетірете тұрған нәрсе ол. Мені иң бұршығаны халық битараф. Халық битараф. Ата-аналар битараф. Өздері үк әбет татар тілін оқытмағыз деп сұрай тұрған ата-аналар көбейді. Міне шушы дәшетлер қорқыншылар арасында шағыр әлбәттә көңілі көтәренке бола алмай. Біз әлбәттә туған тіл үшін, туған әдебиет үшін, шиғрият үшін яшаймыз. Тукайлар нишләре дип уйлайсың? 12 шағыр, язушы бірге, жәлиллер, һәләк болғандар, халқы үшін, не үшін яшаймыз? Олар әгәр шулай халқына, тіліне, шундай бәле, қорқыныш янаған білсәләр,
Олар шынды батыр қабаралырлар емкен. Оларыны бит иман сақлаған. Туған тіл. Атқа аналарының васиятлары. Әміне шул әңкейлерінің бишік төкілеген күйлері, жырлары. Міне шул тұйғылар, шул коллизияларда еріп әта бүгінгі күнде татар әдебләрі, татар шағырлары. Нишлері керек деген, күрешілері керек, ақырғаша. Бір кіші қалғанда да қалар, мин татар, мин әйбет үзімні үзімді қалдырға дейшті күл деп, тағында ұсалдырға дейшті күлеймін мен. Бұл ұйжатта да шулай.